жандарыңыз қалай? Қайырлы күн баршаңызға. Үйге берген тапсырманы орындадыңыздар ма? Типтеріңізді ажыратып алдыңыздар ма? Цитотиптеріңізді ажыратып алсаңыздар, әрі қарай кеттік. Бүгін макияждың ең бірінші практикалық сабақтың ең бірінші күні, яғни бүгін жеңіл макияж жасаймыз. Мінекі өздеріңіз көріп отқандай, менде ешқандай бетімде косметика жоқ, барлық бетімнің андай-мындайларының барлығы көрініп тұр. Қасымның түрі міне мынандай. Дәл қазір ең бірінші сіздерге бірінші мен бет күтіміне байланысты массаж жөнінде айтқым келіп отыр. Міндетті түрде фейс массаж жасап жүріңіздер үйде. Бұл міндетті түрде кешкілік жатар алдында кремдеріңізді жағасыздар ғой, беттеріңізге міндетті түрде массаждарыңызды жасап өздеріңізді күтуді осылай бастап жүріңіздер. Өйткені бетіміз жыл өткен сайын бұл бетке көбірек күтім керек болады әрине. Енді өздеріңіз білесіздер ғой, сондықтан бетімізге осылай массажымызды жасап күтімді солай бастағанымыз жөн, Және әрине арнайы мамандарға барып жасатып жүрсеңіздер тіпті жақсы, онда тіпті керемет. Ондайға мүмкіншілік болмай жататын болса, онда үйде, үй жағдайында өздеріңіз ақ жасасаңыздар болады, Дәл қазір мен аз-аздап мысал ретінде мен келтіре кетейін, мен өзіме қалай массаж жасаймын, солай сіздерге де үйретемін, Соны қайталап жүрсеңіздер, оның өзінің біраз пайдасы зор, Жасымыз үлкейген сайын әжімдер пайда бола бастауы ол заңдылық, Заңдылық. Сондықтан да жаңдай массажымызды жасау керек. Және біз үлкейген сайын біздің сүйегіміз де ауырлай түседі, Жерде тартылыс күші бар. Жерде тартылыс күші болғандықтан сүйегіміз ауырлай түседі. Бүкіл мынау линияның бәрі жерге қарай тартыла береді, Өздеріңіз бақыласаңыздар, сіздер бала кездеріңізде немесе мысалы 18 сондай кез қыздар болатын болса, араларыңызда олар білет деп ойлаймын. Өздеріңіз де салыстырмалы түрде ойлап көрсеңіздер болады. Сондай бір жас шамасында 20-ға дейін адам өте өзін жеңіл сезінеді, Одан кейін 30-дан аса кішкене денеде ауырлық пайда бола бастайды. Бұл енді заңдылық нәрсе, ол жаңағы жерге тартылыс күші бар ғой жерде. Бүкіл денеміздің линиялары жерге тартыла бастайды. Арамызда косметологтар бар болса, ол кісілер енді растайды деп ойлаймын сөзімді. Сондықтан да өздеріңіз үйде отырып, кешкілік, таңертеңгілік жасамасаңыздар болады. Өйткені таңертең біздің бетіміз ісіңкіреп тұрады, тартылып тұрады онсызда. Кешкілік массажымызды жасап, бір-екі әдіс тәсілдерімізді жасап, сөйтіп күтім көрсетсек болады өзімізге, Енді массажды негізі мынау кеудеден бастап былай жасайды, кеудеден бастап осылай жасайды массаж жасағанда. Сондықтан да бірінші мысалы бүйтіп өзіміздің мынау мойнымызды, мынандай бұлшық еттерін бәрін босатып аламыз осылай, бүйтіп массаж жасап, барлығын бірінші осыдан бастаймыз, босатып аламыз. Содан кейін асықпай жасайсыздар енді өздеріңізде, мен сіздерге дәл қазір кішкене тезірек көрсетіп кетем. Мынау сүйектерді бүйтіп оқалап кішкене, одан кейін барып мысалы бастарыңызды былай бұрасыздар да, міне мына жерде мойындарыңызды былай массаж жасасаңыздар болады. Қолдарыңызға кремдеріңізді жағып алыңыздар, Былай массаж жасаңыздар болады. Егер былай осылай жасау ыңғайсыздау болатын болса, онда былай істейсіздер. Міне өздеріңізді бүйтіп құшақтайсыздар да, мінекей былай созасыздар мойындарыңызды. Одан кейін екінші жаққа қарай мойындарыңызды созасыздар, өздеріңіз сезесіздер, қытырлайтын жерлер қытырлайды.
мойындарыңыздың. Одан кейін былай артқа қарай бастарыңызды шалқайтасыздар. Ол үшін кішкене мынау кеуделеріңізді былай ұстап, сәл-сәл кішкене артқа қарай былай. Былай бүйтіп тұрып шалқайтсаңыздар болады. Сол кезде былай қаттырақ шалқаясыздар кәдімгідей, иә, мына жерін бәрін созатындай қылып шалқаясыздар. Осылай шалқаясыздар. Сол кезде мынау мына жерлеріңіздің, иә, жеңілденгенін сезінесіздер. Кәдімгідей біраз жеңілденіп қалады. Әрине, біреу жасайтын болса, бұнда кішкене одан сайын күшті болады. Ал егер біреу ондай жасап, біреуге жалынып жүрмейін десеңіздер, өздеріңіз ақ жасай аласыздар осылай, иә. Бұдан кейін енді не істейміз? Кремдеріңізді алып қолыңызға жағасыз да, қолыңызды былай бүйтіп тұрып ұстайсыздар. Мінекей, мына жерге ыңғайландырып, иә. Осылай ұстайсыздар да, міне мынаны 10 рет былай жоғарыға қарай линияны созасыз. Массаж жасайсыз, массаж линиясымен бірге мынау жағымыздағы линияларды көтереміз. Бұл 10 рет, иә. Одан кейін сүйектеріңіздің, қолыңыздың мінекей мынау сүйектер бар ғой, иә, соныменен мінекей мынау бетімізден тағы да жоғары көтереміз. Тағы да бұны 10 рет жасаймыз, иә, бұны да 10 рет жасаймыз. Мінекей мына жерде носогубка бар, иә. Осы носогубкаларда мінекей басталатын жері негізі бұлшық еті, міне мына жерлерден басталады бұлшық еті. Сондықтан міне осы жерлерге бүйтіп кішкене батырыңқырап массажымызды жасаймыз, иә. Одан кейін міне мына жердегі бұлшық ет, иә, мына жердегі бұлшық ет және мынау көзіміздің сүйегі бар емес па, иә, мына жерде домаланып келатқан, соны аламыз да былай бүйтіп мына жаққа қарай жоғары қарай жібереміз, иә. Қолдарыңыз кішкене мынау сырғанап тұру керек, сондықтан крем жағып отырасыздар. Міне мына жерден бастап сәл сәл батырыңқырап міне былайырақ жоғары жібересіздер. Міне былай төмен түспеңіздер, былай алып келесіздер да жоғары қарай тартасыздар. Линияны біз жоғары қарай шығаруымыз керек қой. Өздеріңіз бақылайсыздар, көздеріңіз кәдімгідей ашылып қалады. Одан кейін мынау немізді, қасымызды былай шымшып қастарыңызды осылай жасайсыздар. Бұл да біздің көзімізді ашуға көмектеседі, иә, көзіміздің линиясын ашуға көмектеседі. Одан соң мынау маңдайымыздың қыртыстарын жоғары көтереміз. Былай-былай істесеңіздер де болады, мінекей. Осылай істесеңіздер де болады. Немесе былай-былай массаж линиясыменен бірнеше рет осында жоғары көтереміз. Обычно негізі мына жерде ғой, иә, мынау қас пен көз, екі қастың ортасы, иә, бүйткен кезде сол жерде не болады, әжім болады. Сондықтан сондай әжімдер болмас үшін осылай массаж жасайсыздар, иә. Бетімізге үйстіп массажымызды жасап отыруымыз керек. Мына көзіміздің айналасын былай бүйтіп жасап қоямыз. Бұл жерге қатты не салмақ түсіруге болмайды, өйткені нәзік жер, иә. Және мына жердегі бүйтіп күлген кезде не болады ғой, иә, гусиные лапки болады, иә. Соның әжімдері болмас үшін бүйтіп восьмерка жасасаңыздар болады. Екі жаққа да бүйтіп восьмерка жасап отырсаңыздар болады. Қайта-қайта осындай қайталайсыздар, иә, восьмерка жасап. Үйстіп жасап бүйтіп осылай сипалап беттеріңізді жақсы көріп мінекей қарап отырсаңыздар, менің кәдімгідей бетім бір жай ғана көрсеткеннің өзіне аздап тартылып қалады.
Солай күндегінде жасап отырсаңыздар, беттеріңіз кәдімгідей тартылып, демалып қалады. Және міндетті түрде соңында бүйтіп, менің қазір шашым болып тұр, бүйтіп кәдімгідей мына бастарыңызды да массаждарыңызды бүйтіп қолдарыңызбен аямай жасап алыңыздар. Қан айналым жақсарады, иә? Қан айналым жақсарады. Сол кезде өздеріңіз сезінесіздер, құлақтарыңыздың да точкаларын бүйтіп жасасаңыздар болады. Бетіңіздегі точкалар да болады, мінекей беттегі точкалар, соларды да бастырып істесе болады. Бұл массаж жаңа біздің өзіміздің сұлулығымызды сақтайтын бірден бір әдіс тәсіл, иә. Сондықтан да бұл массажды міндетті түрде күнделікті, кәдімгідей күнделікті сіздің өзіңіздің күн тәртібіңізге айналдырыңыз. Күнде-күнде кешкілік міндетті түрде кремімізді жаққан кезде жаңағы массажыңызды көп уақыт алмайды. Негізі мен күнде-күнде жасаймын, иә. Көп уақыт алмайды, бір 5 минут әр кетсе, бір 10 минутқа барама бармайма да білмеймін оны, иә. Мен тездес, менде де бала шаға бар, иә. Араларыңызда көп балалы аналар білем бар, иә. Қолым тимейді деген сылтау болмайды. Менің де 4 балапаным бар. Сондықтан да ең кішкентай 2-де, мысалы, иә, менде де кішкентай бала бар. Қолымыз тиеді. Иә, сондықтан өзіңізге жатарда міндетті түрде осыны мен сіздерге міндеттем жасайсыздар, иә, массаж. Ол өте пайдалы негізі, өте пайдасын тигізеді. Ал мінекей массажымыз бітті, енді бүгінгі жеңіл күнделікті нюдовый макияж дейді, немесе фреш мейкап деп айтады, иә, яғни бір свежий мейкап жасаймыз, иә, күнделікті, күнде-күнде. Жұмысыңызға барасыз, бадалада жүресіз бе, қыдырып, киноға барасыз. Күнделікті күндіз жүретін макияж, иә, күндізгі макияж, соны жасаймыз. Енді мінекей қараңыздар, бетімізді бірінші тазалап аламыз. Массажды естеріңізде болсын, егер маймен жасайтын болсаңыздар, майды қалдырмасаңыздар дұрыс, негізі бетке, иә, майдан бетіміз демалмай қалады. Сондықтан егер андай массаж жасайтын, сондықтан бетте майды жуып тастағандарыңыз жөн, егер массаж жасаған кезде. Ал немесе обычный күнделікті өзіңіздің жағатын кремдеріңізбен жасай берсеңіздер болады. Енді күнде, мысалы, таңертеңгілік, егер сіздер макияж жасайтын кезде таңертең үйде жасасаңыздар, иә, бетіңіз таза болады, өйткені таңертең жуып шайынасыз, иә, кремыңызды жағасыз, содан кейін жұмыс басталады ғой, жұмысқа шығасыз, немесе өміріміз басталады күнделікті, иә. Соған онда бетіңізді мынандай мицелляркамен сүртпейсіздер, бетіміз таза, иә. Ал егер мысалы күндіз бір жерде, таңертең бір жерге барып келсеңіз, егер, иә, міндетті түрде бетіңізді бір тазалап алыңыз макияждың алдында. Бір тазалап сүртіп алыңыз, өйткені далаға бір айналып шығып келгенде бір жерге барып келсеңіз, бізде экологияның өзі таза емес қой, иә, шаң тозаң тұрып қалады бетке. Мынау тесіктерінде бет тұрып қалады. Неліктен мен негізі былай айтам постоянно. Әрдайым тональный кремді қолданған дұрыс деп айтам. Өйткені тональный крем қолданбай осылай жалаң түрде далаға шығып кететін болсаңыздар, нау беттегі тесіктерге шаң кіріп кетеді. Поры дейді ғой, иә. Бір кісілердің порылары ашық болуы мүмкін, иә. Шаң кіріп кетеді. Сондықтан тональный крем негізі қазіргі заманның тональный кремдері жақсы ғой, иә, әртүрлі тональный кремдер бар. Ол жаңа шаң тозаңнан сақтайды күнде. SPF бар құрамында, иә, сондай тональный крем болған дұрыс, яғни күннен қорғайтын, желден қорғайтын міндетті түрде сондай кремдеріңіз, тональный кремдеріңізді жағып жүрсеңіздер абзал. Өйткені жаңа бетімізді қорғауымыз керек, иә. Желдің өзіне шығып кетсеңіз, желдің өзі бізге жаңдай күннің өзі пигментный пятна қаптап кетеді, иә, күннің өзінен. Сондықтан да тональный кремімізді жағып жүргеніміз дұрыс. Ал жаңағындай бір жерге барып келсеңіз, міндетті түрде мицелляркамен бетіңізді жақсылап тазартып аласыздар, иә. Тазартып аласыздар бетіңізді. Мен
мицеллярка болады бет салауға. Мен негізі, егер бетте макияж тұрса, мен енді салондарда клиенттерге жасаған кезде міндетті түрде мицелляркамен мен тазартып алам. Я ал енді үйде мысалы макияжды нететін кезде, я жуып шаятын кезде бірінші мицелляркамен тазартып алам, өйткені майлы ғой косметика, я содан кейін барып міндетті түрде жуамын кешкілік. Кешкілік солай макияжды шешем, яғни жуып тастаймын. Мицелляркамен мен қалдырмаймын. Бірақ макияждың алдында мицелляркамен сүртіп, макияж жасап бір жерге баруға болады. Мінекей мен бетімді сүртіп алдым, қыздар. Енді сіздерге косметиканың біразын мен жібердік. Я косметиканың біразын жібердік. Сол жерде Embrylize деген крем бар, я. Ол крем негізі база ретінде қолданамыз. Кәдімгі клиенттерге қолданатын база, крем база, я. Негізі ол крем, я. Француз маркасынан негізі крем, бірақ база ретінде өте жақсы. Және бетінде адамның аллергия болатын болса, біз енді көп клиенттермен жұмыс жасаймыз ғой, я. Бетте аллергия шығып кететін адамдар болатын болса, ол крем аллергия туғызбайды, оны бетті успокаивать етеді, яғни қалыпқа келтіреді, я. Оны жағуға болады, немесе мынандай мен өзіме мынау лошынның сіздерге оны да бергем. Лошынның эмульсиясын жағам, немесе Nature Republic дейді ғой, соның да эмульсиясын өзіме, сывороткасымен эмульсиясын өзіме пайдаланам. Я? Солай өздеріңізге пайдалансаңыздар болады. Мынаны мен қолмен жаға беремін. Клиент болса, мен міндетті түрде кисточкамен жұмыс жасаймын, өзіме қолмен жаға беруге болады. Өзіміздің қолымыз өзімізге таза, я? Былайша айтқанда. Өздеріңізге қолдарыңызбен кремді жағуға болады. Крем эмульсия бұн жаққан кезде мынау көзімізге жақпаймыз, тек бетімізге жағамыз. Үстіп жағып алдық, я? Кремді эмульсияны жаққан кезде өте қатты шылқылдатып жақпаймыз. Тіпті кожаңыз құрғақ болған күнде де өте қатты шылқылдатып жақпаймыз. Я? Өйткені шылқылдатып жаққан кезде оның бәрі көбісі артық болып келеді. Сондықтан сіңіп кететіндей, бетке сіңіп кететіндей ғып, беткен кезде аздап липкость болады жабысқақ, я? Солай сіңіп кететіндей ғып жағамыз. Мінекей, менің бетім негізі құрғақ бет. Я, менің бетім негізі құрғақ бет. Мынау лошынның эмульсиясы құрғақ бетке де, майлы бетке де жақсы келе береді. Өзі қалыптастырады. Ал енді Embrylize болатын болса, майлы бетке өте аз мөлшерде жағу керек. Embrylize-ды құрғақ бетке ол келе береді. Және Natural Republic-тің онда әртүрлі сериялары бар негізі. Я, солай жаға береміз. Және мен сіздерге бір праймер бергем. Ол тек ненікі, Dior-дікі ғой дем, я. Праймер бергем, ол майлы беттерге жақсы. Мысалы, мынандай беттер болады, ой, макияж жасаған кезде, біраздан кейін бетте май шығып, жылтырап кететін беттер болады, я, қатты. Қатты жылтырап тұратын, сондай жылтырамайды, ол матовый ғып тұрады, яғни ол тек майлы беттерге арналған праймер, жақсы праймер ол. Дәл қазір мен өзімнің бетіме мінеке жағып алдым, енді мынандай коллаген. Мынау коллаген, енді мен клиенттерге бұны пайдаланбаймын, бірақ өзіме пайдаланам. Маған өте қатты ұнайды өзіме. Осыны жағамыз. Бұның бағасы да қол жетімді. Я, біразыңыз білетін шығарсыздар. Мынандай кисточкаменен жақсам болады. Тональный кремді қолмен де жауға болады, егер кисточка болмаса. Кеше кисточкалардың біразын айттық, я? Егер қолыңызда косметика болатын болса, дәл қазір менімен бірге қайталап жасап отырыңыздар. Бұның оригиналы оригинал емесі бар. Соны қарау керек міндетті түрде.
оригинал емесі де бар бұны. Бұның андай нелер бар ғой. Сырттары егер қатты жылтырап тұратын болса, матовый болатын болса оригинал. Сырттар жылтырап тұратын болса, онда оригинал емес деп айтады. Мынау 13-ші номер. Менің бетіме өте жақсы келеді, маған өзіме өте ұнайды. Және менің салонда да парикмахер қыздар бар, басқа да қыздар бар ғой, я барлығы менен тональный кремді сұрайды. Барлығының сұрайтыны тональный крем. Күнделіктіге қандай тональный крем жақсы екен, соны сұрайды. Сондықтан мен өзімнің тоналкымды айттым, осы коллагенді жаған маған өте ұнайды деп. Парикмахер қыз, қазақ қыз, ол светленькая, я беті ақсары қыз, сондай. Ол осын алды, осыдан айрылмай қалды, уже 2 жыл болды. Мен де осында 2 жыл болды, осымен басқаға ауыстырғым келмейді өзім тоналкымды. Ал және де одан кейін орыс Татьяна деген қыз, ол да сұрады, қандай тональный крем жағасындар деп, оған да ұнап қалды. Енді былай қарасаңыз, ол енді орыс халқынан, біз қазақ, бірақ оған да бетіне осы тоналка өте жақсы келді. Және біраз клиенттерме де, егер солай сұрайтындар болса, солай барлығына, солай мен өзіме осыны жағам деп айтам, оларға да ұнайды, қайсына болса да, тек қана оригиналын алғаны дұрыс. Және мынандай QR коды бар екен, бұның сол QR коды менен, оригиналда QR коды бар екен. Мынандай губка, я... Beauty Blender, сонменен полировать етеміз. Егер бұнда егер қолыңызда болмайтын болса, мындай кабуки деген кесточка бар, кабуки, я мындай жалпақ. Осы кабуки менен былай осына бітіп полировать етесіздер. Осылай жағасыздар. Мінекей. Бұны тоналканы, яғни көзіміздің үстіне де жақтық. Жаңа эмульсияны жаққан жоқпыз, көздің үстіне тональный кремді жағамыз. Полностью бетімізде барлығы бірдей болу керек, тон бірдей болу керек. Бұл енді тональный крем соншалықты бетіп жават деп айтпаймын, жаппайды үйтіп, я, бірақ бетке свежес береді. Күндізгі макияжға ол соншалықты плотныз керек емес бетте. Бетіміз демалған дұрыс. Және міндетті түрде мойнымызға жібереміз. Я, мойнымыз отдельно бір не боп қалып қоймасын, наның барлығын мойынға созып жібереміз. Я. Мінекей, менің бетім, мінекей, барлығына жағып шықтым. Я, енді пудрамызды жағамыз. Менің пудрам жағатын рассыпчатый пудра, лоушындыкі, мінекей, мынау лоушынның пудрасы. Мен сіздерге косметиканың арасында бірнеше пудраларды берген болатынмын. Егер наны қымбатсынсаңыздар, арзандау пудралар бар косметиканың арасында. Airspoon деген бар, солардан алып жақсаңыздар болады. Я. Егер бетіңіз сәпсім қатты құрғақ болатын болса, я, қатты құрғақ болатын болса, пудраны жақпасаңыздар болады. Бірақ негізі бастапқыда мен қазір, дәл қазір, мұнжақтарыңызға, қырына беттің жағыңыздар деп айтам, өйткені біз қазір контур сызып үйренеміз, я. Егер қолыңыз үйренбеген болатын болса, мынау тоналканың үсті липке қоя жабысқақ. Сонда бүйтіп жаңа контурымыз жабысып қалады да, оны растушевка ете алмай қалуыңыз мүмкін. Мен мысалы өзіме күнделікті негізі күнде мысалы өзіме егер осылай бір жеге баратын болсам, мынау пудраны жақпаймын, пайдаланбаймын. Менің жаңа айттым ғой, я, бетім құрғақ, сондықтан мен өзіме жақпаймын. Бірақ дәл қазір жағып сіздерге көрсетемін.
беттеріңіз құрғақ болатын болса, үйреніп алғаннан кейін шақпасаңыздар да болады. Бүйтіп бетіңізді мынандай пышный кисточкаменен мынандай бетіңізге жағасыздар. Мен әрдайым айтам, бетіңізді аймалайсыздар деп, иә? Бетіңізді жақсы көріп аймалайсыздар. Мінекей. Көзіңіздің үстіне жақпай-ақ қойыңыз, иә? Пудраны көзіңіздің үстіне жақпай-ақ қойыңыз. Тек қана мен бетімнің мына жақтарына жақтым. Даже тіпті алдынан да жаққан жоқпын пудраны осылай. Енді сіздерге мынандай клинкалардың контур жасайтын мынандай, иә, менікі уже бітіп бара жатыр. Осындайында берген болатынмын. Лошындыкі да жақсы, лошындыкі да жақсы, мынау сәл-сәл арзандау. Иә, дәл қазір мен осымен сіздерге көрсетемін. Кешегі схемамыз бойынша схемаларыңызды қолдарыңызға алып, жазған схемаларыңызды қарап отырсаңыздар болады. Қалай біз қазір көлеңке түсіреміз? Бірінші біз көлеңке түсіріп аламыз бетке, иә? Мен мынау темнойынан бастаймын. Енді мінекей қараңыздар, кеше мен беттегі линиялар бойынша айтқан болатынмын, иә? Мінекей мынау бірінші линия, мынау екінші линия деп, иә? Екінші линия. Дәл қазір осы екінші линиядан біз бастаймыз. Яғни скуламыз біздің, иә? Мынау сүйек. Мінекей өздеріңіз көріп отсаңыздар, менің бетімдегі сүйегім, иә? Мен бетімдегі сүйегім барлығы бетіп көрініп шығыңқы болып тұр, иә? Өздеріңіз қарасаңыздар болады. Аламыз былай, одан кейін қолымызға бүйтіп бастырып аламыз. Бірден бетіңізге бастырмаңыз, өйткені растушевка жасалынбай қалуы мүмкін. Бірден бастаған кезде солай ақырындап, ақырындап үйренеміз. Енді міндетті түрде мына жерден бастамаңыздар. Көбісінің істейтін қателіктері солай алады да, сразу бүйтіп асығып, бүйтіп жабыстырып қояды. Ол кезде мына жерге пятна тұрып қалады, иә, із тұрып қалады. Ол енді растушевка жасалынбайды, одан кейін бүйтіп шұңқыр сияқты болып қалады, иә. Сондықтан аласыз да міндетті түрде самый выпуклый часть, вот мына жер, иә, самый бүйтіп шығып тұрған жерлер, міне мына жақ қой шығып тұрған жер, иә, осы жерден бастаймыз. Енді қараңыздар, бұл скулаңызды мүмкін біреулеріңізде көрінбеуі мүмкін. Осындай скула менікі сияқты ярко выраженный емес, көрініп тұрмауы мүмкін, иә, менікі сияқты. Онда бүйтіп қолдарыңызбен ұстап көресіздер, иә. Скуламыз обычно бүйтіп самый бүйтіп шығып шығыңқы болып тұратын сүйек, иә, скула деген. Осы жер сүйектің астында міндетті түрде мынандай впадина болады, яғни бүйтіп кіріп кеткен жер, иә, ішке қарай кіріп кеткен жер болады. Бұл кіріп кеткен жер кішкене сәл-сәл қаралау болады, темный болып тұрады, қоңырлау солай, иә. Ол неліктен темный болып тұр? Өйткені біздің скуламыз мына жерде шығып тұрады да, содан мынау жарық алдымызға түскен кезде мына скуладан мына жерге көлеңке түседі, мына кіріп кеткен жерге. Сондықтан да ол көлеңкеден солай сәл-сәл темный болып көрініп тұр. Мінекей менде мына жер, иә. Енді көбісінің жіберетін осы жерде қателігі бар тағы да, иә. Мынау жаңағы шел дейміз, впадина дейміз, иә, мына жерде, иә, кіріп кеткен тура алады да, тура сол впадинаның, яғни шұңқырдың үстінен істейді кейде, иә. Ол дұрыс емес. Олай істесеңіз, біріншіден мына үшінші бөлігіміз кішірейіп қалады, иә, үшінші бөлік кішірейіп қалады. Екіншіден сіздің арықтығыңызды одан сайын белгілеп тастайсыз. Егер арық болсаңыз, мына как скелет сияқты бүйтіп қалады, және скулаңыз бүйтіп одан сайын шығып көрініп тұруы мүмкін, иә. Сондықтан да ол наоборот, ол одан сайын және жас қосуы мүмкін, төменге линияны төменге тартып тұрады ғой. Сондықтан біз бұл мынау шұңқырдың үстінен, тура үстінен емес, мынау тура мынау скуламыз бар ғой, сүйек, соның үстінен жағамыз, тура скуланың үстінен жағамыз. Мінекей мынау жерде бүйтіп міне осылай алып келеміз.
Осы жерден бастаймыз. Кисточкаларыңызды бүйтіп бастырып бастайсыздар. Одан кейін барып, былай шайқайсыздар. Растушевка жасайсыздар, яғни, иә, қолдарыңызды. Міне. Тағы да бірнеше рет жасаймыз осылай. Бір рет жасағаннан тұрмауы мүмкін, сондықтан бірнеше рет жасаға болады. Міне. Бүйтіп. Мына жағын жоғары қарай жібересіздер. Растушевкасын, иә, жоғары. Мына жерде бүйтіп тұрып қалмасын. Мінекі кеше де айттым, мінекі құлақтың бас жағынан, иә, направлениесі құлақтың бас жағынан, міне былай жоғары бүйтіп жібереміз ар жағын, бергі жағы мінекі міне мұрын менен еріннің ортасы направлениесі, иә, бағыты, міне мына скуланың контурдың жасалғандағы бағыты мұрын мен ауыздың ортасындағы бағыт сол, иә, бірақ тура мына жерге носогубкаға дейін, мына жерге дейін, носогубкаға дейін алып келмейміз ол жерге дейін. Онда алып келсеңіздер, ол дұрыс емес. Олай алып келмеңіздер, примерно мұрынның линиясы менен сол жерде қалсын, иә, осы жерде. Примерно мінекі екі палец мұрынға жетпей деп айтсақ болады. Сіздерге көрініп тұрсын деп мен сәл кішкене қаттырақ жасай берейін өзіме. Енді мен дәл қазір кішкене бір жағына ғана жасаймыз да салыстырып көрсетемін, иә, салыстырып көрейік қалай болады екен. Енді қараңыз, менің мына жерде сіздердікін өздеріңіз тексеріп қарайсыздар, иә, кеше маңдайыңызды қалай үлкен ба кіші ма өздеріңіз қараңыздар, айналаңызды алып отырсаңыздар болады, иә, алып қолыңыздағы бар косметикамен жасай берсеңіздер болады. Егер бар болатын болса, мінекей менің екі жағымдағы сүйегім кішкене сәл шығыңқы, иә, мінекей басымның сүйегі, міне мына екі жер. Сол екі маңдайымыздың екі жағы сол жерге қарай затемнять етеміз. Сүйекті осылай көлеңке түсірдік, иә, мінекей көлеңке түсірдік. Мен сәл мынау шашымның түбіне қарай бүйтіп жіберем. Кішкене ғана, өте көп нетпеймін. Менде де өте қатты енді маңдайым соншалықты кең емес, иә, сондықтан да мінекей үш бөлік бірдей болса сол болады. Бірақ кішкене мына жерді сәл шашымның түбін сәл бірдей болу үшін беттің барлығы, сондықтан осылай көлеңке түсіремін. Міне мына жерге түсірдік скула, иә, мынау височный край дейді, соған түсірдік көлеңкемізді. Енді мынау жағымыз, иә, біреуіңіздің жағыңыз менікі сияқты, мына иегіңіз острый болып келуі мүмкін. Менің жағым қатты шығыңқы емес, бірақ иегім острый, иә, кішкене мінекей міне көрініп тұрғанша. Немесе біреуіңіздікі кеше мен көрсеткен сияқты болуы мүмкін, сәл кішкене төртбұрыштылеу солай болуы мүмкін, домалақ болуы мүмкін, немесе мынау жақтарыңыз шығыңқы болуы мүмкін, иә. Егер қатты шығыңқы болып тұратын болса, ат жақты болуы мүмкін мына жерде салмақ. Немесе мына жер кішкене сәл мынау возрастпенен сәл мынау нелер түсе бастайды, сол жерден мінекей бүйтіп түсіңкіреп тұруы мүмкін, иә. Егер сондай түсіңкіреп тұратын болса, иә, өзіңіздің жасыңызға қарайсыздар. Түсіңкіреп тұратын болса, сол жерді, именно түсіңкіреп тұрған жерді мынау контурменен жасырамыз, иә. Сол кезде бетіңіздің линиясы сәл бүйтіп көтеріліп көрінеді. Бұл енді мынау жағымызды өте қатты қоп қоңыр қып қоймаңыздар. Өйткені көпсі егер қоп қоңыр қып қоятын болса, бейді мойындарыңызды көтерген кезде далаға шығып, мынау мойынмен қатты не болып қалуы мүмкін. Разница дейді ғой, иә, қатты көрініп қалуы мүмкін. Сондықтан өте қатты нетпейміз, контур жақпаймыз сәл, және мен мына жерге жағам. Егер өзіңізде, егер квадратный, егер шығыңқы болатын болса, жақ кішкене сәл мына жерге мынау скула сияқты қып жаңғырасаңыз болады. Ол кішкене мынау жақты кіргізет ішіне.
Я кеше айттым ғой мен, мынау көлеңке жасыратын жерлерді жасырат көлеңке, ал жарық көрсететін жерлерді көрсетеді. Я сондықтан бізге жасыратын жер дәл қазір менде мынау скуламды сәл-сәл ішіне кіргіздім. Мына жерімді сәл-сәл бүйтіп тұрған жер болса, мынам сәл-сәл былай істедім, я домаландырып. Мынау жағыңыз егер шығыңқы болатын болса, мінекей былай оны да көлеңкелейсіз, сол кезде сәл-сәл бүйтіп ішіне кіріп тұрған сияқты болады. Менде мысалы острый подбородок па, соны кішкене мына жерін бүйтіп сәл осылай істеген кезде менде сәл-сәл кішкене жұмсарады подбородогым, иә, острый болмайды. Солай өзіңіз қарайсыз, иә. Егер маңдайыңыз қатты үлкен болатын болса, бүйтіп көлеңкелейсіз, иә. Егер қысқа болатын болса, оны былай жасамай ақ қойсаңыз, вот мына жақтарын жасайсыз. Ал міне қараңыз, енді бүйтіп қарасаңыз да болады. Мен қазір сәл-сәл кішкене мына жерге қосып жіберейін. Мінекей. Енді қарасаңыз болады, иә, менің мына жағым кішкене болса да өте қатты көзге бүйтіп басылып көрінбейді, бүйтіп шығыңқы болып, иә, мінекей міне жарыққа он. Ал мына жақ бүйтіп шығып тұр, көрдіңіздер ма? Мінекей мына жақ бүйтіп шығып көрініп тұр, бас сүйегімнің формасы көрініп тұр, иә. Ал мына жақ более-менее уже кішкене бүйтіп ішке кіріп тұрған сияқты, сондай бір әсер қалдырып тұр, иә. Мына жақ бүйтіп домаланып тұрған сияқты, кеше айтқандай бетті миниатюрный қылады, иә. Енді мына жаққа да келесі жағымызға солай жасаймыз. Міне шекеміз, маңдайымыздың екі височный край, шашымыздың түбі. Міне және жағымыз сәл-сәл, жағымыздың ортасы. Мінекей. Осылай. Енді мұрнымызды көрейік, иә. Мұрынды қалай жіңішке қыламыз. Мұрынға мен мынау екіншісін алам, сәл ақшылықтауын алам. Контурдың, мынау клинкалардың несін алсаңыз, бұл жерде хайлайтер да бар ішінде. Енді қараңыз менің мұрнымның формасын, бүйтіп қарап алсаңыз болады қандай екенін әбден. Енді бүйтіп бірінші міндетті түрде мына жақтан бастамаңыз, міндетті түрде мына жақтан бастаңыз, иә. Кішкене мына жерден бастасаңыз дұрыс болады, өйткені мына жер кейде бүйтіп жанталасып жағылып қалған кезде ол потом одан кейін растушевка жасау қиын болады. Сондықтан міндетті түрде осы жерден бастаңыз, иә. Мінекей. Және мұрынға жаққан кезде қатты мынандай теп тегіс қыр қалып қоймасын, иә. Қыр қалдыруға болмайды мұрынға, прям явный қыр дейді ғой, мынандай сызып тұрып, иә, олай болмайды. Ол тек қана фото макияждарда, видео макияждарда, кәдімгідей, иә, әншілерге болады мұрындарын жіңішкертіп көрсету үшін, иә. Ал күндізгі макияжға, тіпті вечерний макияжға да ол біртүрлі әдемі көрінбейді. Негізі адам жақындап қараған кезде ладно жарайды фотодан дейді, иә, мысалы алыстан онша қатты көріне қоймайды дейді, иә. Бірақ жақыннан қараған кезде, мысалы бір бірімізбен сөйлесіп, тойларда да бір бірімізбен сөйлесіп жүрген кезде бетіңізде кейбір қатты жағылып немесе мынандай қыр прям явный тұратын болса, кішкене ыңғайсыздау болады, иә. Сондықтан ондай нәрселерді жасамаймыз. Беттегі бүкіл коррекцияның барлығы плавный дейді ғой, иә, кәдімгідей резко переход болмау керек. Плавный, бәрі ақырындап, жаймен жеңіл түрде болғаны дұрыс. Енді мінекей осы жағы төменгі жағына жағып алдық, одан кейін бүйтіп жоғары қарай көтереміз, иә. Коррекция жасаған кезде мұрынға өте қатты міне мына жағыңызға қарай бүйтіп түсіріп жібермеңіздер, өйткені бүйтіп
бүйтіп бүйтіп міне мына жаққа қарай бүйтіп түсіріп жіберсеңіздер, онда синяк сияқты болып қалады, иә, как будто бүйтіп ауырып тұрған сияқты мұрындарыңыз бітеліп ауырып, гайморит дей ма, сондай бір нелер болған кезде сол обычно сондай белгілер болады солай. Сондықтан ондай керек емес, иә. Біз мінекей бетімізді осылай мұрнымызды бүйтіп енді ішіміз ішіне үстіне қарай көтереміз. Ақырындап ақырындап көтердік. Енді мұрындарыңыздың осы тұстан мен айта кетейін, мұрындарыңыздың жалпы көздеріңіздің несіне қараңыздар, орналасуына қараңыздар, иә. Бір кісілердікі алшақ орналасқан болуы мүмкін көзі, бір кісілердікі жақын орналасқан болуы мүмкін, иә, немесе қалыпты жағдай. Оны біз қалай білеміз десеңіздер, міне мынау өзіңіздің көзіңізді аласыз да визуально ортаға қоясыз, иә. Өзіңіз елестетесіз ғой айнаға қарап көзіңіздің формасын. Мына жерге елестеткен кезде міне мынау басы менен шеті, иә, тура мына жерге сыйып тұратын болса, міне мына жерге тиіп тұратын болса, иә, онда сіздің кәдімгі қалыпты жағдай деген сөз, иә. Ал егер мынау көзіңіз мына жерге сыймай асып кететін болса, бүйтіп, иә, онда сіздің екі көзіңіз жақын орналасқан деген сөз. Ал егер жетпей қалатын болса мына жерге, иә, онда екі көзіңіз алшақ орналасқан деген сөз. Солай аңғаруға болады, иә. Енді мұрынның коррекциясын жасаған кезде егер сіздің көзіңіз алшақ орналасқан болатын болса, сәл-сәл мінекей мына ортасын қаттырақ жасай берсеңіздер болады. Кішкене поярче дейді ғой орысша. Солай қаттырақ жасасаңыздар болады. Бұл кішкене бүйтіп көзді визуально жақындатады. Ал егер жақын болатын болса, өте қатты жақын болатын болса, тіпті жасамасаңыздар болады. Міне мынаны бет мұрныңызды жасайсыздар да мына жерге дейін, иә, несін контурын кішкене мына жерге қарай растушевать етіп жібересіздер, иә. Қатты мына жаққа қарай бүйтіп, егер қатты жақын болатын болса, апармасаңыздар болады. Растушевка жасап жібересіздер ғой. Ал егер қалыпты жағдай болатын болса, сәл бүйтіп жасай бересіздер, иә, бүйтіп сәл-сәл бірдей алып жасайсыздар. Түсіндік қой, иә, осыны. Енді мұрынға жақсы бүйтіп контурын жасаған кезде бүйтіп тура бүйтіп көбірек бүйтіп жағып қоймаңыздар, иә. Өйткені мына жағын көбірек жағып, мына жағы бүйтіп аз жағылатын болса, мұрныңыздың мынау линиясы ортасында болу керек қой, иә. Свет мынау, иә, ортасынан бүйтіп сәл-сәл бүйтіп мына жаққа қарай кетіп қалатындай болса, мұрныңыз как будто қисық сияқты болып қалады. Сондықтан тура мына ортасындағы свет, қазір оны да жағамыз консилермен, тура ортасында болғаны дұрыс. Мынау екі жағы бірдей екі жақта болу керек, иә. Сәл-сәл кішкене бүйтіп жақындатасыздар ғой, сол кезде жіңішке болып көрінеді мұрындарыңыз. Енді мінекей мен қазірдің өзінде мен мына жағын ғана жасадым да, мына жағын жасаған жоқпын ғой, иә. Қазірдің өзінде мұрным мына жағы ішіне кіріп тұрған сияқты болып тұр да, а мына жағы бүйтіп шығыңқы болып өзімнің мұрнымның мінекей несі формасы бүйтіп мына жаққа қарай ауып тұр, иә, қисықтау болып. Енді мына жақты да бүйтіп ішке кіргіземіз. Мінекей қастың астына жібереміз деп айттым. Бүгін енді күндізгі макияж болғандықтан мен бірінші тонға қатты кішкене көңіл бөліп жатырмын. Тонды тоннан бастадым. Ертең кешкі макияжды бастаймыз. Ертең қастан бастаймыз макияжды. Көзден бастаймыз. Қас пен көзден. Қазір қастың формаларын сіздерге сызып түсіндіріп берем. Мінекей. Асықпай жасайсыздар, асығып, үсігіп жасамаңыздар. Не нәрсені болса да макияжды асықпай жасаңыздар, иә. Асықпаған арбамен қоянға жетеді дей ма? Солай асықпай жасайық.
Өйткені макияж ол асыққанды жақсы көрмейді. Бір жеріміз шалапала болып қалуы мүмкін, бір жері нерастушованный сондай болып қалуы мүмкін. Сондықтан әбден сабақ кезінде тіпті асықпасаңыздар болады. Қолдарыңызды үйретіп алғанша асықпаңыздар. Одан кейін уже біліп үйреніп алғаннан кейін автоматты түрде кете бересіздер, иә. Мұрнымызды жасадық, иә, мінекей қарасаңыздар, менде ешқандай прям точный контур деген жоқ, иә, көрініп тұрған жоқ, ондай точный, примерно мынандай жарық ортасында бар, иә, примерно. Мінекей, енді жарықты қалай түсіреміз, бетіміздегі жарық. Бұл бізде бетіміздің несі? Көлеңкесі, иә. Енді жарықты түсіреміз. Күнделікті макияжға негізі жарықты мен мынандай консилер осындай болады. Сіздерге бірнеше консилерді жібердім. Е, мынау арт-визаждікі, осындай консилер болады. Басқа да консилер. Мактікі, мысалы, ол кешкі макияжға жақсы. Өйткені ол өте плотный мактікі. Ал күндізгі макияжға мен тіпті егер күндіз өзім күндіз жұмысқа баратын дейші, иә, күндіз жұмысқа мен просто тональный кремді ғана жағам. Светлый тональный кремді өзім консилердің орнына солай пайдаланам. Өйткені консилер қандай консилер болмасын, бәрібір де кішкене ол нетуі мүмкін. Плотность беруі мүмкін. Сондықтан тональный крем, светлый тональный крем болса, жағуға да вот Estée Lauder-дың мінекей светлый тональный кремі бар, мен соған өзімнің мынау жарық түсіретін жерге жақсам болады. Так. Оны мынандай кисточкамен, мінекей кеше кисточкалардың арасында осындай плотный кисточка бердім, иә. Көрсеттім, міне осындай, мінекей. Жалпақ, бірақ былай қараса жіңішке, осы кисточкамен жақсақ та болады. Енді аламыз да, мінекей. Көзіміздің астына, иә, көзіміздің астына, кеше айттым ғой, үш бұрыш сияқты ғой, иә, көзіміздің асты. Осылай жақсақ болады. Контурды жақ қойдық қой десеңіздер, ештеңе етпейді. Аңдайымыздың орны үстінесіне, ортасына тура. Е, қатты бейті мына жаққа қарай апармаңыздар. Біз мына жақтың бәрін уже жақып қойдық. Сондықтан тек қана көзіміздің астына ғана, е? Міне, мына жерге бейтіп жағастар. Кешегіндей төрт бұрышты болатын болса, бейтіп үш бұрыш қып жақсаңыздар болады. Егер иектеріңіз төрт бұрышты болатын болса, мына жер домалақ немесе мынандай кәдімгідей. Ал егер мен сияқты острый болатын болса, бүйтіп сәл домалақ қып жақсаңыздар болады. Жетеді осы. Бьюти блендермен үстінен ақырында басамыз. Иә? Мына контурымызды енді басып кетпейміз. Мен мысалы контурым көрініп тұр өзіме, сондықтан контурдың үстіне алып бармаймын, тек қана көзімнің астын ғана. Мінекей, байқасаңыздар, менде жарық түсіп тұр, иә, көзімнің асты. Бұл менің жағып жатқаным, тағы да айтам, тональный крем, Estée Lauder-дың тональный кремі, жеңіл тональный крем, жай ғана жеңіл тональный крем. Несі емес, ауыры емес, бұл жеңіл күнделіктіге пайдаланатын тональный крем. Светі кішкене светлый. Сондықтан, любой тональный кремді светлый, мына жаққа жаққан тональный кремнен сәл-сәл посветлее тональный крем болса, мысалы, күнделікті макияжға жағуға болады. Және мұрныңыздың ортасына да жақсаңыздар болады, бірақ жіңішке қып жағу керек. Және қисайтпаңыздар. Тура ортасына ғана дүз оғалып. Жаңа айттым ғой, консилер маған күнделікті макияжға мен
қатты андай консилерлерді өзіме пайдалана қоймаймын күнделіктіге, жұмысқа баруға. Тональный кремді осылай жаға салам. Мінекей. Міне осылай. Бетімде, егер көрініп тұрса, мінекей мынау Т-зона дейді ғой, иә, ортасы маңдайымның жарқырап, светлый боп көрініп тұр, иә, болем. Енді осылай қалдырайық бұны. Осылай қалдырамыз. Енді бізге қас, иә, қасымызды қазір жөндейміз. Мінекей мынандай менің сияқты қас болатын болса, бұны мен ешқайда бара алмаймын. Сондықтан қасымызға жөнге келтіреміз, иә. Қас жөнінде мен кішкене тақтаға сызып, сіздерге бір-екі ауыз түсіндіріп кетейін. Қастың негізгі формасы жағынан жалпы үш түрі бар, иә, үш түрлі формасы бар, иә, қастың. Ол қандай? Мысалы, қараңыздар. Мынандай, мынау көз. Мынау біздің қасымыз. Иә? Егер қасыңыздың мынау угологы, үш бұрыш несі, мынау бұрылатын жері бар ғой, бүйтіп қайырылатын жері, егер мынау көзіңіздің тура ортасымен келетін болса, бүйтіп ортасында келетін болса, қарашығыңыздың көзінің қарашығының ортасында келетін болса, бұны русско балетный форма брови деп айтады. Негізгі аты жағынан осындай қызық ат өзі. Русско, яғни бровки домиком деп айтып атады ғой, иә, осылай деп айтады. Үш бұрыш. Егер мынау қасыңыздың несі мына жерден келетін болса, мынау көзіңіздің қарашығынан кейін мынау бұрылатын жері осы жерге келетін болса, міне осы жерге келетін болса, бұл французский форма брови дейді, иә, француз формасы. Егер мына жақтан келетін болса, көзіңіздің угологы, бұрышы, міне мына жерден келетін болса, көзіңіздің формасынан кейін осы жерден келетін болса, бұны голливудский форма брови дейді. Голливудтық форма брови. Иә, осылай формасы жағынан үш түрге бөлінеді екен. Енді формасын біз қалай келтіріп аламыз? Мынау сіздің мұрныңыз. Мынау мұрныңыздың бір жағы ғой енді. Содан есептеген кезде, былай тура еткен кезде басталатын қасыңыздың формасы міне примерно осы жерден басталуы керек. Міне, тура осы мұрныңыздың мынандай ішкі жағы бар ғой. Ішкі жағы осы жерден басталуы керек есептеген кезде. Міне. Мына жерде көзіңіз бар дейік, иә. Міне мынау көзіңіз. Мына мұрыннан тағы да бастап есептеген кезде тура қарашықтың ортасынан өтіп есептейміз. Сол кезде сіздің угологыңыз міне осының мына жеріне сәйкес келу керек. Мынау қастың бұрылатын жері. Осы жерге сәйкес келу керек. Тура қарашықтың ортасынан өткен кезде. Мінекей, осылай. Енді мынау шеті мұрныңыздан тағы да бүйтіп сызған кезде, тура шеті мінекей осы жерге сәйкес келеді. Міне, көрініп тұр, иә. Міне, басталатын жері мұрынның ішкі жағы, мінекей мына жері, мынандай сыртқы жағынан емес, мынандай жерінен есептейміз. Ең басы қастың осы жерден басталады және мұрныңыздың тағы да есептеген кезде бүйтіп тура мынау қарашықтың ортасынан өтеді мынау бұрылатын жері, иә. Енді сосын мұрынның тағы да көздің шетінен бүйтіп стрелкамен сызған кезде мынау қастың шеті сол жерден аспауы керек. Яғни қасымыздың шеті егер мына жақтан асып кететін болса, ол артық біздің бетіміздіңге келмейді деген сөз. Егер жаңағындай бүйтіп әдіспенен бүйтіп сызатын болса, тіпті, иә, мынау стрелкаға сәйкес келеді, яғни голливудтық форма бровей. Көбімізде қазір мысалы
модный қастар деп айтсақ болады, иә, в тренде. Яғни қастың формасы осы үлгіге сәйкес келеді. Яғни мына көздің шетіне бүйтіп есептеген кезде форма, голливудтық форма бровей. Немесе былай да есептеуге болады. Сол кезде бәрібір де былай есептесек те, былай есептесек те осы уголок осы жерге келеді бұрышы. Жандарым, сол түсініп жатсыздар ма? Схемамыз бойынша енді өзіміздің қасымызды сызайық, иә. Қасты бізде қалай сызамыз, иә? Қасты сызудың әдістері, мысалы, бір кісілер помадкамен сызып жатады, иә. Помадкамен сызып жатады, немесе теньмен бояп жатады, иә. Мен дәл қазір карандашпен көрсетем. Қандай бет пішініне қандай қас жарасады. Жаңағы схемамен сызсаңыз, өзіңіздің бетіңізге сәйкес қас шығады. Иә, өзіңіздің бетіңізге сәйкес қас шығады. Және егер қастың несі жуандығы байланысты, жуандығына қарап нетсеңіз, жуан қас жараса ма, шіңшіке қас қалай деп нетсеңіз, онда мен айтайын, иә. Мынау көзіңіздің мына жерден мына жерге дейінгі жер бар емес пе, иә? Міне, мына жерден мына жерге дейінгі жер, иә. Сол қасыңыздың максимально жуандығы сондай болғаны жөн. Соған қарап көрсеңіздер болады. Максимально жуандығын. Өз көзіңізбен сәйкестендіруге болады солай жуандығын. Енді ол өзіңіз көресіз. Қаншалықты жуанғып жасауға неңіз жуандауғып жасауға. Егер сіздің маңдайыңыз өзіңіздің қысқа болатын болса, қатты жуандауғып жасамағаныңыз тағы да дұрыс. Егер қысқа, қатты қысқа болатын болса, маңдайыңыз өткені жараспай қалуы мүмкін. Я, маңдайыңызды одан сайын қысқартып жүріңіз мүмкін. Орташа бір көзге қатты басылып көрінбейтін деп жасасаңыздар болады формасын. Кейде болады ғой, иә, өзімізден бұрын сондай қатты не ғып, жаңдай жуан ғып жасап алады да қыздар. Енді тренде деп солай нетеді да, әсіресе жас қыздарда болады сондай. Жуан ғып жасап алады, одан кейін өзіміз бөлмеге кірген кезде өзімізден бұрын біздің қасымыз бірінші кіретін сияқты болады. Өйткені жаңа жуан қас қатты бүйтіп көрініп қалатын кездер болады. Ондай да болмағаны дұрыс, иә. Бетте барлығы бір баланста болу керек негізі. Я бет барлығы бір ансамбль сияқты, солай бір барлығы оркестр сияқты деп айтсам болады, я. Мысалы, оркестрде барлығы бір дұрыс ойналып жатса, бір керемет, бір күй шертіліп жатады ғой, я, құлаққа жағымды солай. Бетте де барлығы бір-біріне сәйкес келетін бір сондай бір ол да бір искусствоның бірі ғой, я, беттегі макияж, я, сол барлығына бір-біріне сәйкес келгені дұрыс, я. Егер көзіңіз қатты кішкентай болатын болса, тағы да солай айтамын. Мынау қатты жуан қастар жараспай қалады, я. Көзіңіз өйткені нәзік болып тұр ғой, я, кішірек болып тұр. Енді мен сіздерге карандашпен көрсетемін. Дәл қазір, өйткені менің қасым карандашпен, өзім қасымды карандашпен сам, және маған сам себеге келетін қыздарға мен көбісіне былай да көрсетіп көретінмін. Көбісі карандашпен сызуды қабылдайды. Оңайырақ деп қабылдайды сол карандашпен сызу, негіз оңайырақ. Помадкамен кейде помадка жағылып кетеді, растушевка жасалынбай қалады, кеуіп кетеді, нетіп кетеді, сондай бір нелер бар, иә, қатты болып көрініп кетеді. А карандаш ол кішкене майлы болғандықтан оны өзімізге бағыттауымызға болады. Ал егер қасыңыз қалың болып тұратын болса, өзіңіздің қастарыңыз толық болып тұратын болса, жақсы теньмен жасасаңыз болады. Жеңіл түрде теньмен. Қатты теньмен жасап тастасаңыз да өте қатты болып тұрмасын қасыңыз, иә. Перманент жасалған дұрыс па, зиян емес па дейді. Ол зиян емес. Мен өзі перманентті қас жасайтын адамдардың бірімін, иә. Перманентті қас зиян емес, бірақ егер аяғы ауыр қыздар болатын болса, оларға жасамағаны дұрыс, иә, негізі. А так негізі жасауға болады. Ол кожа перманент дегеннің өзі қатты бүйтіп глубоко кетпейді. Иә, тереңінен кетпейді. Ол терінің бетінде ғана болады. Краскасы, яғни перманентті бояулар бетінде ғана болады. Сондықтан ол өте қатты ұзаққа да бармайды. Бір жыл, бір жарым жыл солай. Әр кетсе 2 жыл одан кетіп қалады. Мендегі перманент қой, сол мына жағымда кетіп бара жатыр, сәл-сәл бар. Мына жағымда мінекей жоқтың қасы. Ал енді кеттік. Бірінші мен мысалы, бірінші мінекей бүйтіп астынан сызып аламыз.
жаңағы көрсеткен сияқты, мінекей, мұрынның ішкі жағы деген мына жер ғой, мінекей, мына жер емес, міне мына жер, иә. Осы жерден, мінекей, басталатын жері, міне осы жер. Мен енді қаспен айналысатын болғасын, қастың формасына көңіл бөлем. Мінекей, басталатын жер осы жер. Міне, және мынау көздің ортасынан өткен кезде бүйтіп бұрылатын жер міне мына жаққа қарай кетеді. Көрдіңіздер ме? Міне мына жерге. Көздің шеті міне осылай өзіңізге есептеп алсаңыз болады. Міне мынадан аспау керек ары қарай. Егер бүйтіп асып кететін болса, ол уже сіз өзіңіздің линияңызды төмен түсіріп жердіңіз деген сөз. Мен мынау қасым жоқ астын бүйтіп сызып алып жатырмын. Қатты баспаймыз карандашты. Иә, қастың үстін полностью тональный креммен жауып керек жоқ, егер карандашпен бояйтын болсаңыз, өйткені өте майлы болып кетеді да, карандашыңыз қатты бір майланып, ол бір әбігерге түсіреді сізді. Сондықтан осындай тональный кремсіз ақ осылай жаға берсеңіз болады. Енді мінекей, астын мен бояп қойдым. Я? Енді үстіңгі жағына қарай бүйтіп сызамыз. Чертим дейді ғой, мысалы, я, орысша айтқанда чертим. Бүйтіп, волоски сияқты қып сызамын алдыңғы жағын. Сәл-сәл ғана бүйтіп қатты қасымызды, қолымызды қатты батырмаймыз. Қолды батырмаймыз, қатты батырмаймыз. Кішкене-кішкене аз-аздап. Мен қасымды сәл-сәл осылай жуандатам. Мінекей, міне. Алдыңғы жағын бүйтіп-бүйтіп сызып қойдым. Енді міне мына жерін толықтыру керек. Оны былай ақырын-ақырын сызып бүйтіп жеткізетін жеріне қарай жеткіземіз. Міне. Қасыңыздың егер бір жері бар, мен сияқты бір жері жоқ болып тұратын болса, иә, жоқ жерді сызыңыз, иә, карандашпен. Бар жерді, қасыңыз бар жерді қатты бастырмаңыз. Иә, сәл-сәл слегка-слегка, немесе ол жерді тіпті бастырмай ақ қойсаңыз болады. Мынандай кисточка болатын болса, мынандай тарайтын кисточка мен, немесе скошенный кисточкалар, иә, кеше көрсеттім ғой, иә, осындай менен одан кейін тарап жіберсеңіз болады. Сол кезде мынау қастың үстіне мысалы карандашпен сызған жоқсыз ғой, бірақ мынау кисточка мен одан кейін тараған кезде барлығына полностью жазылады. Иә, бастапқыда міндетті түрде карандашпен сызып алғаннан кейін міндетті түрде осылай кесточкамен тарасаңыз болады. Менің енді қолым үйреніп кеткен ғой, маған сразу бір келікті болып жағыла береді. Өздеріңіз жаққан кезде міндетті түрде бүйтіп сызы нетіп кесточкамен растушевка жасап алсаңыздар болады. Не? Мен осыншалықты ғана өзіме жуандатам. Менің көзім үлкен емес, көріп тұрсыздар ғой, менің көзім азиаттық формада. Астын сызып аламыз. Міне. Бірінші астын сызып аламыз. Одан кейін мынандай шаштар жасап аламыз. Артық жерлерін алып тастайсыз. Мінекей. Өте қатты нетіп тастамаңыздар.
өте қатты бүйтіп тарам зигзаг сияқты қылып сызып тастамаңыздар. Ол да алыстан енді, мысалы, камераның сыртынан бүйтіп қатты, мысалы, кейбір визажистер сөйтіп көрсетеді, ой, мен бүйтіп сызып-сызып, я, қатты камерадан қарағанда қатты көрінбейді, бірақ жизни дейді ғой, өмірде ол бүйтіп полоска-полоска боп, онша көрінбей қалуы мүмкін. Сондықтан өздеріңізге ақырындап еппен, баппен сызасыздар. Асықпай, асықпай, үстіп сызып аламыз. Неге кішкене қасым болғаннан кейін түрім кіріп қалды? Қас адамның көркі дейді, е? Рас екен сол. Міне, басталатын жері мінекей тағы да көрсетем. Міне, мына жер. Мына жерде. Мінекей мына жер. Сәл-сәл кішкене жылжыту керек маған. Өте қатты, бас жағы өте қатты бүйтіп, жаңында бүйтіп, төртбұрыш сияқты болып тұрмасын. Кәдімгі растушеванный болып тұру керек, иә. Бұны енді мен сіздерге айтамын, міндетті түрде қайталап, қайта-қайта солай жасайсыз, бірнеше рет жасайсыз. Ол бірден ол шыға қою керек деген сөз емес. Біздің өзіміз үйренген кезде міндетті түрде бір нәрсені, жаңа нәрсені үйренген кезде оны бірнеше рет қайталап жасаймыз. Сондықтан бірнеше рет қолдарыңызды үйретесіздер, иә. Енді сабын осындай, қазір енді сабын менен фиксировать етсек болады. Яғни укладка жасаймыз қасқа, иә. Егер өзіңіздің қасыңыз мен сияқты қатты жалбырамайтын болса, менде жалбырайтын қаста жоқ негізі. Осылай қалдырсаңыз да болады. Ал егер жалбырап тұратын қастар бар ғой, иә, икемге келмейтін қастар бар. Немесе енді қазіргі кезде тренд деп айтамыз, иә, ламинированный брови дейді ғой, ламинация жасап қойған сияқты жасағыңыз келуі мүмкін. Оны осылай өзіңіз осындай сабынменен жасасаңыз болады. Бұны да енді жасаған кезде бір адамға жарасып тұрады, бір адамларға онша келіңкірмей жараспай тұрады. Міндетті түрде өзіңізге қарайсыз, жараса ма, жараспай ма, соны. Маған фотоларыңызды жібересіздер ғой, сол кезде бірге анықтаймыз. Мінекей үстіне қарай тарайсыздар. Өзіңіздің қалаған жағыңызға қарай, үстіне қарай укладывать етесіздер. Егер үстіне қарай қатты жалбыратып, укладка жасап қойған өте жараспай тұратын болса, онда бүйтіп сәл-сәл бүйтіп жатқызасыз, иә. Brow and soap деген, яғни қасқа арналған сабын. Иә, мен сіздерге осындай прозрачный. Осындай бергем. Осындай. Немесе фиксациялар бар, иә, фиксировать ететін кәдімгідей гельдер бар, қасқа арналған солармен де жасауға болады. Енді өте қатты ұзарып тұратын болса, иә, ұзарып кеткен қасты қию керек пе дейсіз. Өте қатты мына жақтары бүйтіп, төмен қарай бүйтіп, қатты ұзарып кететін қас болатын болса, сәл-сәл енді қисаңыз болады бүйтіп артық жерлерін. Негізі бүйтіп барлығын бүйтіп кейде болады ғой, мысалы, иә, бүйтіп тарайды да, бүйтіп қиып тастайтын болады қастарды, иә. Өте қатты ондайға мен кішкене нетем қарсымын енді, өйткені ол қиған сайын қас қаттылана береді. Сондықтан сәл-сәл өзіңіз тарап, икемге келтіріп көріңіз, тарайсыз. Сол кезде мынандай кішкене асып кететін, қатты шығып тұратын қастар болатын болса, артық қастар оны қиып тастасаңыз болады. И сәл-сәл кішкене мына үстіңгі жағын бірделестіріп қиюға болады. Енді полностью қи деп айта қоймаймын. Өйткені қасты қиған сайын ол қастың несі андай қатқылдана бастайды, қастың қылдары, иә. Енді одан кейін кеттік, қасымызға қандай цвет жарасатынын қалай білеміз?
өте қатты темныйын алмай қойыңыз. Негізі өзіңіздің қас шашыңыздың түсі көрініп тұратын шығар, енді өзіңізге білесіз ғой шашыңыздың түсі. Қастың түсі обычно шашының түсімен сәл-сәл кішкене ақшылтау болған дұрыс. Негізі сәйкес келеді ол түстері. Егер шашыңыздың түсі өте қатты қара емес, темный емес, светлый болып келетін болса, бұл сіздің қасыңызда қап-қара болмайды негізі. Сондықтан соған қарай қарайсыз. Сәл-сәл шашыңыздан ақшылттау болғаны дұрыс. Ашықтау. Енді қастың астынан контурымызды жасаймыз. Қастың астын сызып келтіреміз. Оны мынау манағы мына жерге жақтым ғой, я, контур. Соныменен жағамыз. Менде мынандай дермакол бар. Осыменен жақсаңыздар болады, немесе консилермен келтіруге болады. Өте қатты көп алмаңыз, өйткені артығын бәрібір алып тастаймыз. Бұл міне енді қасыңыздың мынау астыңғы жағы бар ғой, астыңғы жағы бір-бірімен сәйкес келу керек, бірде тең болу керек, үсті де тең болған дұрыс. Енді үсті примерно газден, үстін бірақ сызбаймыз, бұл өте бүйтіп үстін қатты сызып керек емес, естественно болмай қалады, сондықтан біз астын сызамыз. Астын ақырындап, қолдарыңызды дірілдетпей, ақырындап-ақырындап сызасыздар. Жатқызып бетіп, жатқызып сызасыздар. Кесточканы жатқызып. Міне. Екінші жағын осылай. Екінші жағында осылай сызып аламыз. Қасыңыздың формасын сосын келтірген кезде, егер басыңыздың формасы сопақ болатын болса, енді сопақ дейді ғой кәдімгідей, мынандай созылып тұратындай, онда қатты бүйтіп қасыңыздың мына угологын бүйтіп ұшырмаңыз қатты. Ол да одан сайын сопитіп көрсетеді, созады, иә, басты. Ал егер домалақ болса басыңыз, иә, мынандай сопақ емес, наоборот, мынандай болатын болса, бүйтіп кішкене барлығы үйіліп қалған сияқты болып тұрады ғой кейде, онда сәл-сәл кішкене көтерсеңіз болады. Ол кішкене бүйтіп ножаңызды бүйтіп ашып сәл-сәл биіктетеді. Мынау сияқты ғой, менің басым енді сопақ, неге былай қарасам, иә, өте қатты емес, бірақ сопақтау. Егер бүйтсем, мен былай созатын болсам, қасымды менің одан сайын созып жібереді басымды. Сондықтан менікі более мынандай прямой қасымның формасы. Кейде маған перманентке келген кезде қыздар әртүрлі қастардың формасын алып келеді. Ондай бар. Инстаграмнан маған тура осындай форма жасап беріңізші деп. Мен айтамын, мен сізге біреудің көшірмесін жасамаймын, ренжімеңіз. Мен сіздің өзіңіздің басыңызға сәйкестендіріп, бетіңізге сәйкестендіріп, қазір есептеп берем, сол бойынша жасап берейін деймін. Өйткені ол қызға ол жараспай қалуы мүмкін, иә, жаңағы алып келген формасы. Сондықтан солай әр адамның өзінің бет пішініне қарай сәйкестендіргеніміз дұрыс. Енді мінекей. Астын ғана сызып алдым. Мындай бочонок кесточка бар. Бочонок дейді, осындай домалақ, я, кішкентай домалақ. Соныменен растушевка жасаймыз. Осылай. Осылай растушевать етесіздер кисточка мен тональный кремді. Тек істейміз ғой, осылай тек істейміз. Жаңдай айғыз-айғыз болып қалып қоймау керек, өйткені
үстіне жақсақ, мысалы, тендердің де ол айғыз болып жағылады. Не осылай текстеп қойдық. Мінекей, менің қасым осылай жасалынып шықты. Е, мінекей, басталатын жағы, мінекей, қасыңызды бүйтіп, қабағыңыз түйсеңізде, мінекей, басталатын жағы, егер бірдей болып келетін болса, онда дұрыс деген сөз. Е, мінекей, осылай тұрған кезде, кейде болады мимикаға байланысты, қастар кішкене өзгеру мүмкін, бірақ бүйтіп қабақ түйген кезде, басталатын жағы сәйкес келеді міндетті түрде. Е, осылай көріңіз қасыңызды. Қастың астына мынандай сердечко хайлайтер бар. Е, хайлайтер, оны да бердім сіздерге. Фотолармен бердім мен сіздерге косметика берген кезде. Әр косметиканың фотосыменен шатаспаш үшін фотосымен берген болатынмын. Сол фотоларына қарап, ол косметиканың барлығын ал демеймін. Ол жерде көп қой косметика. Мен әр түрлі косметикаларды бердім, иә. Арзаны, қымбаттауы деген сияқты. Өзіңіздің неңізге байланысты қарайсыз ғой. Осы жалпы осы косметикалар сол біраз қалалардағы интернет магазиндерде бар. Сондай бар косметикаларды мен таңдадым. Табаладау деген косметикаларды. Енді мынау хайлайтерді қасымыздың астына жағамыз. Қатты мына жағына қарай жақпай қосаңыздар болады, мына жағына қарай қастың астына. Мінекей, жақтым, иә. Хайлайтерді мына жаққа қарай алып бармаймыз. Өйткені мына жаққа қарай алып барсаңыздар, иә, полностью жағып қойсаңыздар, мына хайлайтердің үстіне тен жұқпай қалады. Иә, біздің матовый тендеріміз жұқпай қалады, сондықтан мына көзіміздің мына жағына қарай апармаймыз, қастың астына. Тек қана мына хайлайтердің шеті мына сүйектің үстіне қарай келсе болады. Қазір біз растушевка жасаған кезде осы хайлайтердің шет жағына қарай тиеді біздің растушевкаларымыз, сол кезде растушевкасы әдемі шығады. Иә? Хайлайтер кішкене золотистый ішінде не болғаны да жақсы, иә? Мынаның ішінде құрамында золотистый жоқ, мынау цвет шампанский. Осы да болады. Общий, жалпылама түрде осы болады негізі. Цвет шампанский. Енді менің қолымда дәл қазір мынандай тең, иә, сіздерге фотосын тағы да жібергем, тисме. Осының ішінен самый светлый деген мен мынаны тазір жағамын, иә, самый светлый теңді. Өзіңіздің қолыңызда қандай тең бар? Самый светлый коричневый болады ғой, иә, қоңыр, ашық қоңыр, ашық қоңыр болатын болса, соны пайдалансаңыз болады. Мынаны жағам, бұл кішкене сәл-сәл кішкене розовый сияқты, грязно-розовый дейді ғой, сондай сияқты болып жағылады. Сәл-сәл сондай эффект береді. Ашық қоңыр. Дәл қазір енді қараңыз. Мынау көзіміздің, міне мынау ішкі жағы мынау, міне мына жағы бар ғой. Бүйтіп ашқан кезде ішіне кіріп кететін жағы, иә. Бұл подвижный века дейді. Міне мынаны. Мынадан мынау көзіміздің разрезінен бастап қасқа дейін бұл неподвижный века. Яғни, мына ішкі жағы қозғалып тұратын века, иә, қабақ. Мына жағы қозғалмайтын, иә, бүйтіп жыпылықталмайды ғой, мына жағы жыпылықтап тұрады, соны айтады. Соның қазір дәл қазір ішіне бірінші жағып аламыз мынаны. Тенді. Дәл қазір полностью жағамыз. Полностью жақтық па? Енді шетін мына сүйектің үстіне қарай шығарамыз. Мынау кисточкамыз домалатып, бүйтіп сүйектің үстіне қарай. Мына жаққа алып бармаңыз, мына жаққа алып бармаймыз, тек қана шет жағындағы сүйектің үстіне шығарамыз. Иә, ал ішкі жағын бүйтіп домалатып, былай алып келеміз.
түсіндік қой, я? Міне, тағы да айтам. Ішкі жағына жақтық, я, тенді. Нау сүйектің үстіне домалатып шығардық. Яғни, біз линияны мен кеше көрсеттім, я? Мен ертеңде вечерні макияждарда тағы да айтам. Ол кезде кәдімгідей қатты паярчы тендер жағылады, ол кезде кәдімгідей көрінеді, я? Қазір енді біз жұқалап-жұқалап жағамыз ақырындап, өйткені жеңіл макияж болғандықтан, я? Міне. Нау біздің қасымыздың ұшы, я? Үш жағы. Міне, мынандай направлениесі былай болып тұр, я? Мынау сүйек, міне, сүйектің үсті, міне. Мынау сүйектің үсті былай болып тұрған, бұл бізде 5-ші линия. Кешегі сабақта көрсеттім ғой, 5-ші линия. Енді мына көзіміздің де направлениесі осылай. Барлығы бір-бірімен негізі параллельно болады. Теңмен бояған кезде. Қазір бейтіп сүйектің үстін прям нанет дейді ғой орысша, солай жоқ қып. Мінекей жоқ қып жібергенше, мінекей сүйектің үстіне шығады және бүйтіп растушевка жасаймыз. Бүйтіп мына өзі тень, мына мен жағып атқан тенім өте бір светлый бір сондай тендердің бірі ішінде. Сондай бір светлый тень жағасыз. Біздің макияжымыз бір свежий, бір сондай болып тұру керек. Және ал ішкі жағын бүйтіп көзіміздің формасын қайталаймыз да, бүйтіп ішке қарай қайтамыз. Иә? Мына жаққа да солай жағып аламыз. Мінекей қараңыздар, міне, қараңыз жақтым. Және бүйтіп растушевка жасадым, я? Сүйектің үстінен растушевка жасадым, домалаттым. Және мына ішкі жағына қарай көзімнің формасын қайталап, бүйтіп домалатып қайтып келдім. Я? Міне, мына жағын былай домалаттық, мына жағын домалатып көзімнің формасымен бірге қайтадан оралдық. Я, ішке қарай бүйтіп. Енді осыдан сәл-сәл кішкене, сәл-сәл емес, кішкене осы теннің мен темнайын алам, сәл, мінекей, мынаны алам. Қазір осыны алып, кішкене сәл көзімнің шетін көтерсек болады. Бұны көздің шетінен жағамыз. Көзімізді дәл қазір бүйтіп ашып тұрып жағамыз. Е, бүйтіп. Қасымызды керіп дейміз ба? Шетіне ғана жағам, кішкене көзімнің шетін көтеру үшін. Және мынау сүйекке дейін жағылды, мінекей қарасаңыздар. Енді мынау көзімнің үстіндегі жаңа қоңыр тенді кисточканы міндетті түрде сүртіп отырыңыздар. Я, растушевканың алдында кисточканы сүртіп алыңыз. Сол кезде кисточканыңыз не бір жағынан лас болмайды, араласпайды тендер бір-бірінен. Таза болады, жұмысыңызда таза болады. Мынау шет жағын бүйтіп растушевка жасадық. Жаңағы алдындағы теңге араластырып жібердік. Иә, алдындағы теңге араластырып жібердік. Өте қатты яркий болып тұрмайды, өйткені екеуде жалпы мынау тең жеңіл теңдер. Ертең мен сіздерге лошынның теңдерімен көрсетіп беремін. Міне. Көрдіңіз бе, кішкене сәл-сәл паярче, я, мына жаққа қарағанда. Сәл-сәл шетін көтердік. Өте қатты көтермейміз. Бүгінгі макияжымыз жеңіл болғандықтан өте қатты ондай темный тень жақпаймын. Мінекей, енді шетін просто сүйектің үстіне қарай растушевка жазып жасап жіберем, жаңағы алдындағы теңге араластырып жіберем просто. Тек шетіне қарай, көздің шетіне қарай жақтым. Міне, ішкі жағына алып барған жоқ, ішкі жағында жаңағы алдындағы ашық қоңыр теніміз тұр, я? Мінекей, енді
Ішкі жағын, светлый бір тен жақсаңыздар болады. Ішкі жағына мен мынандай бір ательердің тені мынау мендегі бір бежевый, молочный дейкші, молочный тендердің бірі. Өте қатты ағы емес, сондай бір сондай тенді жақсаңыз болады. Егер мұндай тен қолыңызда жоқ болатын болса, егер иә, онда мынау хайлайтер болатын болса, ішкі жағына хайлайтер жақсаңыздар болады. Бұл мынау для свежести дейді ғой, более макияжда свежий ғып солай көрсетеді. Ішкі жағындағы светлый. Өте мына жаққа алып бармаймын, тек мынау уголокқа ғана, бұрышқа ғана жағам. Я, неге? Міне. Көп жаққан жоқпын. Аз-аздап қана жақтым. Енді осының үстінен жаңағы хайлайтерді да жақсақ болады. Немесе бір жылтыр, қандай да бір жылтыр тендеріңіз болса, жылтыр болғанда перламутр бойдекші, сондай тендеріңіз болса, сондай тенді жақсаңыздар болады. Дәл қазір мен үстінен хайлайтерді жаға берем. Міне. Былай, екінші жаққа да жағамыз. Мынандай неңіз болса, менікі туту, сіздерге де бергем фломастер подводка, я осыны қазір жағамыз. Фломастер подводкының әртүрлілер болады. Тек алған кезде водостойкасын алыңыздар фломастер подводкының. Мен бүгін подводканы жаққан кезде мынандай қатты стрелка жақпаймын. Я, стрелка қатты, стрелка күнделіктіге үйтіп мен жасай қоймайым. Жеңіл түрде сондай бір подводка жасаймыз. Я, көзімізді кішкене выразительный қылатын. Дәл қазір бүйтіп көздің ішкі жағына қарай. Ішкі жағынан бастаймын, мінекей. Көздің подводканы жаққан кезде, мынау ресницаның түбінен жағыңыздар. Солай прям қатты ресницаның түбіне жақындатып бастаңыздар. Егер сіздің мынау менікі сияқты векаңыз, мынау қабағыңыз үлкен болмаса, өте жіңішке қылып, ресницаның түбіне қатты сондай бір жақын қылып жағыңыз, я? Егер мынау неңіз қабағыңыз үлкен деу болатын болса, более европейский дейікші, я, онда жуандатуға болады. Бірінші, ең бірінші бүйтіп ішкі жағына қарай жағып аламыз. Мінекей. Одан кейін бүйтіп, мен қатты жуандатпаймын дәл қазір. Кәдімгідей ресницам, не жаңдай, ресницамыз біздің не болып тұрған сияқты, қалың болып тұрған сияқты эффект жасаймыз қазір. Как будто ресницамыз қалыңдау сияқты болып көрінеді. Кірпіңізге өте жақын қылып жағасыздар, я? Кірпікке жақын қылып жағасыздар. Тіпті кірпіктің арасынан, арасында сөйтіп, арасынан жағасыздар да деп айтсам болады. Егер неңіз, векаңыз кішкентай болатын болса, осылай қылып жағыңыздар. Негізі, егер векаңыз кішкентай болатын болса, мына подводканы күндізгі макияжға именно қалың қып жақ болсаңыздар, көзіңізді жіңішкертіп, кішірейтіп бастауыңыз мүмкін. Енді мінекей сәл-сәл шетін. Бүйтіп асырамыз. Міне, көрдіңіз қой, я? Более, мынандай,
как будто бір ресница, у нас қалыңдау бір ресница бар сияқты, және көзіміз выразительно оқылады, я мына жаққа қараған кезде, мына жақ. Абайлапсыз астар. Қасыңызда бөпелеріңіз. Кішкентай бөпелеріңіз болса, сызбаңыздар. Көзіңізге кіргізіп алмаңыз. На тутудың несі, подводкасы ұзаққа жетеді екен. Маған өте ұнады осы. Осы подводка. Өте ұнады, соны тауып алсаңыздар болады. Мне. Нау аралары, егер ресницаңыздың арасы ақ бұл көрініп қалатын болса, көзіңіз тағы да кішірейіп қалуы мүмкін. Сол көрініп қалмасын, ресницаңыздың арасында бүйтіп подводкамен бояп-бояп жіберіңіз. Слизистыға қарай. Бірақ абайлап сізіңіз подводкамен көзіңізге кіргізіп алмаңыз. Я, міндетті түрде абайлап сізіңіз. Мінекей мен подводкамен сізіп қойдым. Маған өзіме жұмысқа барғанға, мысалы, тіпті банкте жұмыс істейтін қыздарға болсын, осындай макияждарды өте нетемін. Айтамын. Осындай макияж жасап барса болады. Енді дәл қазір мынаны хайлайтерді аламыз да, бетімізге хайлайтер жағамыз. Бетімізге неге? Беттеріңізде, енді кейбір адамдарда, мысалы, я, мен клиенттермен жұмыс деген кезде, тоже білем, біразын клиенттерде бар ғой енді, я. Бірақ клиенттер бірақ күндізгі макияж жасатуға келмейді, олар ол кісілер кешкіге, я, кешкі мерекеге жасатуға келеді ғой көбінесе, я. Олар ол кісілердікі түсінікті. Кейде көбісінің айтатыны, мынау до идеальности пигменттің барлығын кетіріп тастайтын тоналка дейді, я, до идеальности. Прям идеал түрде барлығын бүйтіп жоқ қылып жіберетінде, я. Ондай тоналкалар күндізгіге келмейді. Олар, өйткені олар плотный тональный кремдер ғой, прям бүйті қатты нетіп жүретін, я, жауып тастайтын олар плотный. Сондықтан да күндізгі тональный кремдер күндізге жағатын олар өйтіп қатты жаппайды, бірақ свежес беріп тұрады. Бірақ сіздерге айтатыным, көбіңіз егер беттеріңізде кейбір жерлерде мысалы пигменттер болатын болса, менде де бар ғой, менеге көрініп тұр. Пигменттер болатын болса, өте қатты идеалды жоқ қып жібергенше, сондай бір өздеріңізге сондай бір идеал требовать етіп қарамаңыздар. Я, өйтіп қатты нетпеңіздер. Кішкене-кішкене көрініп тұрса, онда тұрған ештеңе жоқ. Сол түріңізді жақсы көріп үйреніңіз, өзіңіздің қабылдап үйреніңіз, я. Ол күнде-күнде плотный тональный крем жаға берсеңіз, ол бетіңізден тағы да ол ауыр болып кетеді ғой. Ал кешкілікке можно, я, кешкілікке болады сондай плотный тональный крем жағуға. Ал күндізгіге бәрібір де жеңіл тональный крем жағамыз. Мінекей, енді мұрныңыздың үстіне жақсақ болады, мұрнының үстіне. Мен, мысалы, мұрнының үстіне жағам, мына жерге жағам мен, иә. Енді мұрынға жаққан кезде, тағы да қараңыздар мұрынның формасына. Егер мынандай қазақша айтады ғой, қоңқы мұрын дей ма, сондай мұрындар болады, иә, немесе қоңқақ мұрын дей ма, сондай, бүйтіп, горбатый.
сондай мұрындар болатын болса, мына жер қатты шығып тұрған, онда мына үстінен жақпасаңыздар дұрыс негізі. Ол одан сайын бүйтіп, мынау хайлайтер енді жылтыр ғой, иә, ол жарық, иә, ол одан сайын бүйтіп жылтыр болғаннан кейін нетіп кетеді, үлкен сияқты болып кетеді. Егер мұрындарыңыздың ұшы ұзын болатын болса, ұшына жақпағаныңыз дұрыс, сәл-сәл кішкене мына жаққа қарай жақсаңыздар болады. Кішкене болса да, міне, егер мұрныңыз мына жаққа қарай ұзын болып кетіп тұратын болса, сіз хайлайтерді алыңызда кішкене мына жағын корректировать етіп қойдыңыз ғой, иә, хайлайтерді алып сәл-сәл мына жаққа қарай жағыңыз, иә, ұшына жетпей. Сол кезде сіздің мұрныңыз бүйтіп қысқарады, иә. Ал егер мұрныңыз наоборот қысқа болатын болса, онда бүйтіп ұшына жағыңыз мұрныңыздың, иә, бұл бүйтіп ұзартып көрсетеді. Енді мына жеріңізде тағы да, егер мынандай переносится дей ма солай, егер сізде жоқ болатын болса, бүйтіп сәл-сәл бүйтіп жақсаңыз болады, иә, өзіңізге. Мен де мысалы мына жерге жағамын. Ал егер мына жеріңіз қатты шығыңқы болып тұратын болса, бар ғой ондай, иә, көп кейде шығып тұратын болса, онда мына жерге жақпағаныңыз дұрыс. Ол одан сайын бүйтіп шығып көрсетіп жүреді. Сіз шыққан мұрныңызды мына жерін одан сайын көрсетіп жібересіз. Сәл-сәл маңдайымның ортасына сәл-сәл ғана кішкене жақсам болады. Егер беттеріңіз майлы болатын болса, маңдайға жақпаңыздар. Иә, беттеріңіз майлы болатын болса. Екке мойын. Енді ернімізді кішкене өздеріңіздің қалауыңызға байланысты. Бүгін енді қызыл помаданы көрсетпеймін әрине. Бүгін нюдовый көрсетейік. Иә? Қызылды ертең көрсетемін. Осылай сызамыз, мынау Софио Мастер деген бір карандаштың бірі, қымбат емес карандаштардың бірі болды. Қатты бір бүйтіп бір жерге, немесе көзге, немесе ерінге де бөліп алып акцент түсірейін деп отқан жоқпын. Барлығын бір баланста, сондай бір макияж жасап жатырмын, иә. Барлығы бір әдемі, нежный дейді ғой орысша айтқанда. Еріңіз жұқа болатын болса, иә, негізі еріннің асты мен үсті бірдей болу керек. Иә, бүйтіп. Егер асты жұқа болатын болса, астына сәл-сәл линия қосып боясаңыз болады. Егер үсті жұқа болатын болса, үстін қалыпты бояйсыз да, үстіне, ай, астын қалыпты бояйсыз да, үстіне линия қосып бояйсыз. Ал екеуі де кішкентай болатын болса, екеуіне де сәл-сәл линия қосып боясаңыз болады. Өзіңіздің қалауыңызға қарай. Мынандай бір нюдовый помада, мінекей нюд деп тұр. Осыны жаға салайық. Міне. Сәл мен ортасына қарай сәл-сәл кішкене қызылдау қып жаққанды жақсы көрем. Ортасына, мысалы, корейский макияждарда ортасына жағады, иә, қызылды. Қызылдау помаданы. Мына гигиенический помада. Соны жағуға болады. Немесе өзіңіздің қолыңызда қандай? Полностью жаққан жоқпын. Сәл ортасына қарай. Мінекей, қыздар, бүгінгі макияжымыз өз мәресіне де жетіп қалды. Қазір тушпен бояп жіберейік ресницамызды, иә, кірпігімізді. Егер бақыласаңыздар, мен көзімнің астын бояған жоқмын, тек қана үстіңгі жағына ғана кішкене не бердім, акцент бердім, иә, сәл-сәл көздің.
жеңіл макияж болғандықтан. Кірпігім менің кішкентайын, сондай бір прям қатты көрініп тұрған жоқ. Макияжымыз бітті. Косметиканың оригинал емесін әрине сапасына қарай, бағасына қарай білесіз. Әрине хозяюшкалардағы, базардағы косметикалар олар оригинал болмайды. Олар фейковый косметикалар. Және иістерінен біле аласыз. Обычно декоративный косметикалардың өзіндік иісі болады бір. Сондай бір өзіне ғана тән бір істер болады. Ал фейковый косметикалардың, мысалы, нелер сияқты бір дезодоранттың ісі сияқты ма, бір сондай бір, немесе бір тәтті бір істер сияқты ма, бір сондай бір өтірік істер көрініп тұрады негізі. Оны енді әрине визажистер тезірек аңғарады, солай біз солай аңғарамыз, егер неткенгі исіне қарай аңғаратын болсақ. Немесе әрине, мысалы, сыртқы флакондарынан кейде егер білетін болсаңыздар қарап жатады, бірақ оны сыртқы флаконнан ажырату тағы ол немесе. Біз қайдан білеміз, әр косметиканың өзінің сыртқы флаконын аңдып тағы да жүрмейміз ғой, иә? Мысалы, жаңа да, мысалы, коллагенді де айттым, иә? Сыртқы флаконы ненің өтірігінің жылтыр болып келеді, ал оригиналының матовый сияқты болып келеді, иә, более матовый. Және мынандай QR-код болады. Көбісінде оригинал косметикаларда көбісінде QR-кодтар болады, иә? Солай біле аласыз. Және бағасына қарай міндетті түрде бағасына қарайсыз. Оригинал косметиканың неге бағасы сәл-сәл енді өзінің бағасына сәйкес болып тұрады, иә? Өтірік косметикалардың бағасы өтірік болады, яғни өте арзан болып тұрады. Солай, және сапасы. Мысалы, MAC-тың косметикаларының өзі қаншамасы базарда толып тұр ғой, иә, мысалы, иә. Оның, мысалы, жаңағы консилер бірдеңелері бүйтіп, даже қолмен ұстап көрген кезде, маған кейде самсибеге келген кезде өзінің косметикасын кейбір қыздар алып келіп жатады. Иә, сол кезде көрем, көбінесе MAC-тікін жаңағындай палеткасын алып келіп жатады. Консилері бар, сондай палеткалар, немесе тені бар. Олар өтірік косметиканың обычно тендері жұқпайды. Қанша жақсы та жұқпайды, немесе, мысалы, консилерінің өзі май сияқты болып тұрады, жұқпайды, бетке жұқпайды қанша жақсы да. Мінекей өтірік екені өтірік көрініп тұр, иә. Ал шын кәдімгі оригинал косметикалар кәдімгідей жақсы жағылып, жақсы жұғылып, кәдімгідей жақсы бір макияж жасауға әзір болып тұрады сондай. Мінекей осылай біле аламыз, иә, қыздар. Мінекей менің мінекей макияжым бітті. Осындай макияжбен шаштарыңызды енді өздеріңіздің қалағаныңызша күндізгі макияж болғандықтан мүмкін осындай макияжбен жұмысқа барасыз ба, мүмкін күндізгі бір мерекелерге, мүмкін е, күндіз болатын. Немесе жұмыста банкте істейтін қыздар болсын, акиматта істейтін қыздар болсын, қай жерде істейтін қыздар болса да, мынандай макияж ештеңе, мысалы, бетте ештеңе артық, ештеңе жоқ, барлығы жеңіл түрде. Мен өзімде, мысалы, айнаға қараған кезде де көрініп тұр, өте жеңіл және свежий бір сондай бір көрініп тұр, иә. Осылай жасап барлық стильге келетін макияж, осылай жасап барсаңыздар, жасап үйреніп алсаңыздар болады. Қыздар, мінекей сіздерге енді тапсырма, иә, осы макияжды үйренеміз, иә, үйреніп өзіңізде қолыңызда косметика болса, қандай косметика бар, сонымен жасап көріңіз. Егер дәл қазір косметика болмай қалса, кейін косметика алған кезде, сол кезде міндетті түрде менімен бірге жасап көріңіздер. Менімен жасаған кезде кішкене көңілдірек болады, әрі мен айтып отырам, бақыттап сіздерді, солай мен соңымнан еріп отырасыз, иә, қыздар. Мен сіздерді жақсы көрем, мінекей біраз уақытымызда таяп қалды. Мен сіздерді жақсы көрем, қыздар. Алланың нұры жаусын, аман болайық, сау болайық. Келесі сабағымыз ертең, ертең енді Алла бұйыртса кешкі жеңіл макияжымызды жасаймыз. Сізді сұлулыққа бағыттаушы мен Луиза Жәнібекқызы. Сау болыңыздар.